шетелдік бизнесмендер қазақстан бюджетіне 4 миллиард теңгеден астам қарыз кәсіпкерлер елімізде өз компанияларын тіркегеннен кейін кетіп қалады бірақ фирмаларын жалған шот фактуралар жазу салық төлеуден жалтару және қаржыны көленкелі айналымға шығару үшін пайдаланады бұл жөнінде сенатор андрей лукин атап өзінің депутаттық сауалын премьер министрдің орынбасары қаржы министрі Ерлан жамаубаевқа жолдады жоғарғы палата өкілі үкіметтен бизнес имигрантияға салық салу және көші қон бойынша ведомстволық бақылауды күшейтіп тиісті аудит жүргізуді талап етті себебі қазір халыққа қызмет көрсету орталығы шетелді кәсіпкерлерді бизнес иммигрант визасы болмаса да тіркеп жатқан көрінеді у бизнес имигрантов бизнес иммигранттардың визасыз 198 компаниясында 4 миллиард теңге берешегі бар бір жарым мыңнан астам компания тіркеу орнында жоқ және екі мыңға жоқ фирма жұмыс істемейді бұл толық дерек мемлекеттік кірістер органдары заңды тұлғаны құру кезінде заңнамалық бұзушылықтарға жол беруіне байланысты оны тарату жолмен талап қойуға құқылы заңды тұлғаны құрған шетелдіктің бизнес иммигрант визасын алмауы осындай бұзушылықтың бірі болып табылады